Good day guys, how do you feel today? What's new? What's up? Құрметті достар, сіздермен бүгін Workbook'тың 27-ші бетіндегі тапсырмаларды орындайтын боламыз. 27-ші беттегі бірінші тапсырмада A typical day деген текст берілген. Яғни мәтінді оқып, параграфтерді ретімен орналастыруымыз қажет. A typical day. A. At noon I return home and have lunch. After lunch I read a book or listen to music. A typical day дегеніміз әдеттегі күн, типичный, обычный день деген сөз, ordinary day деп айтсақ та болады, Енді осы жердегі бірінші мәтінде, яғни at noon дегеніміз түсте мен үйге қайтамын және түскі асымды ішемін. Түскі астан кейін кітап оқимын немесе музыка тыңдаймын. B. In the afternoon I meet up with my friends. We usually go to the cinema or stay at home and watch DVDs. I have dinner at around 8:30. After dinner, I practice the guitar. I usually go to bed at 11. Saturdays are fun. Түстен кейін мен достарыммен кездесемін. Әдетте біз киноға барамыз, немесе үйде қалып DVD көреміз. Кешкі асты 8:30-ға қарай ішемін. Кешкі астан кейін гитарада ойнап жаттығамын. Әдетте мен ұйқыға 11-де жатамын. Сенбі күндері керемет. C. On Saturdays I get up at 10 in the morning. I have a cup of tea, toasted bread and a slice of cake. Then I go cycling in the park. I cycle for about an hour. Сенбі күндері таңертең 10-да тұрамын. Бір шынаяқ кофе ішемін, қытырлақ нан жеймін, содан кейін бір кусок торт жеймін. Слайс дегеніміз бұл ломтик, кусок деген сөз. Содан кейін паркке велосипед тебуге барамын. 1 сағат велосипед тебемін. Енді параграфтерді ретімен орналастырсақ, ең бірінші C мәтіні болады, яғни ең бірінші on Saturdays I get up at 10 o'clock in the morning деп басталады. Екінші бізде A, яғни түсте мен үйге қайтамын. Бұл яғни cycling, велосипед тепкеннен 1 сағат болады, содан кейін ол үйіне қайтады, түскі асын ішеді, және ең соңғысы бізде B. B бұл бізде яғни түстен кейін, Достар, сіздермен Workbook'тың 27-ші беттегі екінші тапсырмаға келіп жеттік. Бұл тапсырмада біз сөздерді сөйлем құрау үшін ретімен орналастыруымыз қажет. Біріншісінде I go to bed late. Мен кеш жатамын. Does he live in London? Ол Лондонда тұра ма? Яғни біз сұраулы сөйлемде үнемі есте сақтайық, көмекші етістікті зат есімнің немесе бастауыштың алдына қарай лақтырып отырамыз. Қоямыз, алдына қарай қоямыз. Үшінші, my parents don't speak English. Менің ата-анам ағылшынша сөйлемейді. Have you got any brothers or sisters? Сенің қандай да бір ағаларың немесе әпкелерің бар ма? Бұл жерде any деген, сіздермен естеріңізде болса, біз өткен 1-90-дарда any есімдігін өткен болатынбыз, қандай да бір. Бесінші, James doesn't like getting up early. Яғни осы сөйлемдер ретімен болу керек. Сөйлемдерді ретімен орналастырғанда назар аударатын нәрсе, бұл жерде ең бірінші бастауыш, одан кейін баяндауыш, одан кейін басқа сөйлем мүшелері болады. Достар, сіздермен Workbook'тың 27-ші бетіндегі 3-ші тапсырмаға келіп жеттік. Think about a favorite day. Write times and activities on the headings. Яғни, өзіңіздің бір сүйікті күніңізді ойлаңыз, уақыттарды және онда жасалатын іс-әрекеттерді мына бағандарға жазыңыз делінген, төмендегі. Енді бізде әдетте ең сүйікті күніміз Sunday, бұл жексенбі күні. Мен Sunday күнін алдым және ондағы уақыттар мен онда жасалатын іс-әрекеттерді жазып қойдым. Day Sunday morning. 10 a.m. get up. 10:30 have breakfast. 11 watch TV or listen to music. 12 go for a walk or play football. Afternoon 13 meet up with friends. 14 have lunch. 15 go to the cinema. 17
return home. Evening. 18. Have dinner with parents. 19. Play computer games. 20. Chat to a friend on the phone. 20. To go to bed. Немесе 10 p.m. деп айтсақ болады, түнгі 10 деп айту үшін. Осындай мысал ретінде келтіріп қойдым, сіздер өздеріңіздің мысалдарыңызбен салыстырып отырып, сәйкестендірсеңіздер болады. Берілген мысалдардағы сағаттарды, мысалға 10 a.m. дегеніміз таңертеңгі 10 a.m. p.m. дегеніміз мысалға 10 p.m. болса, ол кешкі 10. 22 деп айтсақ та, 22 o'clock деп айтсақ та қате емес, немесе 10 p.m. деп айтсақ та болады. Яғни екі вариантта дұрыс болып табылады. Достар, 27-ші беттегі 4-ші тапсырмаға келіп едік. Бұл тапсырмада, 3-ші тапсырмада жазған әрекеттерді пайдалана отырып, біз мына берілген мәтінді толықтыруымыз керек. Мен мысалға былай деп жаздым. On Sunday, I get up at 10 p.m. I have breakfast at 10:30. 10:30 немесе 10:30 деп айтсақ та қате емес, онан 30 кеткенде. At 11, watch TV or listen to music. Then I go for a walk or play football with my neighbors. Neighbor дегеніміз көршілер, At 13, I meet up with my friends. I have lunch with them in a cafe at 14. After lunch, we go to the cinema. I return home at 17. In the evening, I have dinner with my parents. After dinner, I play computer games or chat to a friend on the phone. I go to bed at 22. Немесе at 10 p.m. Sundays are fun. Яғни осындай мәтінді жазсаңыздар болады, жаңа берілген әрекеттерді қолдана отырып. Сонымен достар, сіздермен бүгін Workbook 27-ші бетіндегі 1-ші, 2-ші, 3-ші және 4-ші тапсырмаларды талқыладық. Кәделеріңізге жарасын. Және де барлық жетістіктердің, мына берілген сөйлемдердің барлығы present simple, осы шақ, жай осы шақ, ауыспалы осы шақта берілгеннен назар аударыңыздар. Және де берілген сөз тіркестеріне назар аударып отырып, оларды жаттап алыңыздар. Мысалға, go to bed, ұйқыға жату. Күндеріңіз сәтті болсын. Take care.